сәлеметсіз бе? Сізді көріп келіп отырмын. Бірінші аты жөніңізді айтып кетесіз ба? Есімім Жомарт Абдықапар болады. Есімім Жомарт, фамилиям Абдықапар, Қазақстан азаматымын. Сол мына Қазақстан азаматтық болсын позицияны білдіріп, мына саяси тұтқындарды босатуды талап етіп, мына осындай пикетке шығып отырмын. Жакишев, Макс Бахаев деген жігіттер 7 жылдан, 10 жылдан, 18 жылдан сотталып кетіп жатыр. Солардың босатылуын талап етемін. Және де ертең Алматы қаласында көпбалалы аналар жөніндегі сот болады. Оксана Шевчук, Жаукерова, Әнуар деген жігіттер. Соларды әділ түрде ақтап шығаруын талап етемін. Олардың ешқандай кінәсі жоқ. Оларды мен сияқты қазақстандықтар сияқты өзінің азаматтық құқығын талап етіп шетелге шыққан азаматтар. Атыңыз жаңа Жомарт дедіңіз, иә? Жомарт есім. Қанша болып тұрғаныңызға? Таңертең сағат 9-дан бері тұрмын. Енді не айтасыз? Айтамын, осыны тағы да басқа да жігіттер, қыздар, ұлдар мен сияқты шығып, осындай саяси талаптарын қойсын, диктатураға қарсы шықсын, бейбіт түрде әрине. Біз ешқандай да экстремистік ұйым емеспіз, біз өзіміздің азаматтық құқығымызды, демократиялы өмір сүруімізді, Қазақстан дұрыс жолға түсуін таңдап, сондай талаптармен шықсын деймін, әсіресе жастар. Әрине, қазір оянып келе жатыр, баяғыда емес, қазір соңғы уақыттағы саяси белсенділік асып бара жатыр қазір. Бәрі көрініп тұр, жасыратын ештеңесі жоқ. Әлеуметтік желінің де көп пайдасы болып отыр ғой. Әлеуметтік желі бар қазір. Бүкіл қазір жастар да оянып жатыр. Солай мен ортам тола береді деп ойлаймын, әрине. Сонда ойлаймын. Рахмет.